Arma kadirli tele körermen. Ğulama Jusup Balasağıny adam boyundağı en tamaşa närse bilim men aqıl degen eken. Bugünkü konağımız körşi Resey territoriyasında tuup boyundağı bilim men parasatın täwelsiz Qazaqstan egiligine arınap jürgen Ulttık Ğılım Akademiyası'nın akademigi körnekti biyolog ğalım Rahmetkajı Bersinbay. Reke, bizdin studiyamızda hoş geldiniz. Rahmet. Osı 6 ay kıs, 8 ay yol yok. 6 aydın ergibetindeki sayda jatkan şağın ağıldan şıgıp, osında derecege kalay jettiniz. 6 ay kiyeli jer koy. 6 aydın jayangı taularının arjak, berjak betlerinde körşi elder bir jağında Qazaqstan, ekinci jağında Resey, üçüncü jağında Mongol Respublikası. Төртүнчү жагында Кытай, сонун баарлыгында казактар турат. Ал энди менин туу өскөн аулым азыр биз айтып жүрмүз, жазатыр дейт, бирок жазып отур деп кейбирөөлөр айтат. Ол жайлау деген сөз го. Жайлау жазылган күн отуратын жер. Бул жайлауыбыз жанагы негизинде Ресей территориясы эмес, Казактын, Казакстандын территориясы болот. 30-жылдарда жылдарда жанагы аумалы төкпөлү заман коллективизация кезинде Кытайдын чекарасын Қытай Ресейдің шекарасы Ресейдің біз Совет өкіметінде болдық қой. Сол Совет өкіметі болғанда бұны қорғауға басқа мемлекеттерден қорғауға жақсы болады дейді. Жерді біздің ауданды Ресейдің Ресей Федерациясына қосады. Алдында шығыс қазақстандықтар, қатонқарағайлықтар білет. Аршаты деген шығыс Қазақстанда бір ауыл бар. Сол шығыс Аршаты мен Жазатыр ауылы бірінші ауыл екен. Шыңғыстай болысына қарайтын. Содан кейін Берел екінші ауыл, Жұлдыз үшінші ауыл, Чернова төртінші ауыл, Шыңғыстайдың өзі бесінші ауыл, сонымен барлығы ауыл-ауыл болып, ал енді 30-шы жылдарда жаңағы соған қаратып жібереді. Сонымен біз енді орысша айтсақ искусственный ғой енді, бірақ жердегі Өзбекстанға, Түркменстанға тағы да кей кезде сол кезде жаңағы түрлі-түрлі жағдаймен беріліп кеткенде біздің де ауылымыз Ресейге қарап қалады. Кішкене ғана ауыл таудың жазады Алтай тауының бір бөктерінде жатқан сонда өзі бар жоғы мен оқыған кезде 7-ақ класс мектеп болды. Сол 7 классты 7-ақ бала бітірдік әрі. Қосағаш ауданы мен арасы 150 км жүр. Машин жүрмейді, жол жоқ. Қысты күні алда емес 8 ай ішінде мен де поштаның өзін атпен тартатын жаңағы. Сол сөйтіп жүріп жаңағы енді бірінші сол оқуға барамыз деп 7 класс бітірген балаларды біз үлкен кісіге бізді ертіп облыс орталығына қоя берді. Жаңағы Таул Алтай дейді ол кезде. Горно-Алтайск автономный область дейді, қазір Алтай республикасы дейді. Значит, Горно-Алтайск қаласы сонда педучилище бар екен. Сол педучилище келіп мен оқуға түстім. Жақсы жері сол техникумды педучилищені бітіргенде онда облыстың аудан-аудандардан түрлі-түрлі ауылдардан балалар келіп сонда оқиды. Солар педучилищені бітіріп алады да барып мектепте бастауыш мектептерде барлығы мұғалім болып сабақ береді. Содан кейін сол бітіргендердің егер қазір алтын белгі дейміз, мен қызыл дипломмен бітірдім. 40 бала қызыл диплом бір. Оның бір ерекшелігі 5%-ке кіресің де сонда ары қарай оқуға саған рұқсат береді. Университетке бару. Университетке баруға, жоғары оқу орнына. А егер ол 5% ілінбесең, сен жаңағы ауылға барып, басқа балалармен бірге мұғалім болуың керек бастауыш класстар. Мен сол 40 бала бірге оқып жүріп, мен 2 бала соның біреуі мен болып, жаңағы қызыл диплом. 2 бала? 2 бала. 40 баладан 2 бала қызыл диплом алып шықтым. Содан кейін жаңағы сіз сұрап отырсыз, қалай Новосибирге қалай жеттіңіз? Сонда 6 айға солай келгенде ары қарай Новосибирск мемлекетіне мен жолдама алды. Ол кезде менің үлкен екінші ағам Ахмет Қажы деген кісі жоғарғы партия мектебінде Новосибирскіде оқыды. Соған бір қысқы каникулда мен келіп, содан кейін Новосибирск деген қаланы көрдім. Миллионнан артық халық тұрады. Біздің жаңағы облыс орталығында 60-70 мың халық, ауданымызда 13 мың халық, 18 мың халық, ауылымызда 1 мың халық болу керек. Мен қазір өзім ойласам, сол кішкене ғана. Одан кейін ақырын-ақырын талпыныс жасап, сол университетке түсіп, одан ары қарай біраз нелер болды. Ал енді осы мамандық таңдауыңызға бір себеп болды ма, жоқ әлде кездейсоқ дүние ма? Жоқ, бұл кездейсоқ дүние емес. Жаңағы мен
айтып отырған педучилищеміз де өте мықты мұғалімдер сабақ берді бізге. Содан кейін түрлі-түрлі кружоктар болады. Сол кружоктарды қатысып, мен сол кезде жаңағы енді біздің ағы ауылымызда ылғи қар шаңғын жақсы деп айтқым жаңағы. Спортивный неде жаңағы кружоктардан неге сол шаңғыға бардым да, содан кейін жаңағы кружоктарда сол бір Клавдия Ильинична деген әйел бар болатын, сол кісі бізді жаңағы түрлі-түрлі кружоктарға, соның ішінде жаңағы биология, естественный наукадан жаңағы соны не сұнады маған. Содан кейін ойлайтын, ай осы мына ми қалай жұмыс істейді, соны зерттесем екен. Сол кезде өзім педучилищеде оқып жүріп, мына адамның басының ми қалай жұмыс істейді, соны үйренгім келді. Оның кейін андағы жаңағы Новосибирск келгенде енді ағай ақырын-ақырын әңгімелессең айтады, ой мынада жаңадан университет салынып жатыр, сонда как раз медико-биологиялық бөлім болғай жатыр. Академгородок? Академгородок жаңадан құрылғай жатыр, сен осыған кел бітіріп алғаннан кейін. Оқуды сол кезде бастаған кезде үлкен ғалым болуыңызға бірден бір себеп болған Новосибир мемлекеттік университетінің үлкен ғалымдары. Сіздің бақытыңызда шығар, сол кезде Рудольф Салганик шәкірті болыпсыз. Ол КСРО мемлекеттік сыйлығының лауреаты болған, әлемдік дәрежедегі ғалым, соған шәкірт болыпсыз. Сондықтан да сізде ғалым болудан басқа жол қалмаған сияқты. Ереке, шынымен де сіз дұрыс айтып отырсыз, мынау әр адамның өзі ғалым болып, жаңағы білімге деген құштарлығы сенің егер сол жаңағы научный руководитель дейміз ғой, соған байланысты екен. Менің де сол жаңағы Новосибирск университетіне түсіп, академгородокқа түскен оқуға түскен кезім как раз совет үкіметі генетиканы қайтадан жаңа жаңғырған кезі болды. Осы жерді түсіндіре кетейік, генетика кезінде соғыстан кейінгі жылдар болса керек, иә? Сол кезде 48-ші жылы үлкен форум болады да, мемлекет қайраткерлері үлкен саясатқа енгізіп, бұны ғылым емес, лженаука деп, дұрыс айтасыз, ғылымды жоққа шығарады да, бұл ғылыммен айналысқандардың бәрін қуғындатады, тіпті түрмеге отырғызады. Да, дұрыс айтасыз. Сол кезде соның алдында жаңағы 48-ші жылы Васхнил дейді, Всесоюзная академия сельского хозяйства наук, соның үлкен сессиясы болады. Ал енді осының барлығын жаңағы үлкен ғалымдарды құдалауға, генетиктерді құдалауға түсу, сол действительно генетиканың, генетикада ген деген нәрсе жоқ, ДНК деген нәрсе жоқ, хромосома деген ештеңе жоқ. Значит, бұның бәрі морганизм, вейсманизм дейді да, содан кейін үлкен ғалымдарды барлығын құдайды, жұмыстан қуады. Университетте жаңағы кафедралар жабылады. Соның ең бірінші алдында жаңағы Ресейдің атақты ғалымы Николай Иванович Вавилов деген кісі, бұқым дүниежүзінің генетиктерін мойындайтын адам болған. Сол кісіні Саратовтың түрмесіне апарып, ол кісі аяғы сол жерде қайтыс болады. Ғылыммен айналысқаны үшін? Да, ғылыммен айналысқаны үшін сотталған. Сотталған, да. Содан кейін, ал енді менің жаңағы Новосибирскіге академгородокқа барған уақытым 64-ші жыл, сонда жаңағы генетиканың қайтадан совет үкіметі жаңғырып, жаңғырған кезі. Сонда ең бірінші академгородокты салғанда түрлі-түрлі мықты қалалардан, Москвадан, Ленинградтан, Киевтен үлкен ғалымдарды шақырып, значит, академгородокқа жинайды. Сол кезде сол жерде түрлі-түрлі институттар салады. Физика, ядерная физика, теплофизика, органический химия, неорганический ток. Үлкен мықты институттар салады да, соның ішінде цитология, генетика институты он институттың ішіне кіреді. Салу керек деген, дамыту керек деген. Хрущевтің заманы, Хрущев 64-ші жылы, сіз білесіз, біткен тақтан кеткеннен кейін сол қайтадан ғылымды көтеруге. Ал ана генетиканы қуған уақыт, ол как раз сол 60-шы жылға дейін, 48 жылдан оның алдында да соны барлығын қолдаған жаңағы совет үкіметінің партиясының бірінші хатшысы Хрущевтің өзі. Лысенко деген кісі сол баяғы генетика деген жоқ деп сондай нені. Сонда бізді оқытқан мұғалімдер үлкен алдында ғылыммен айналысып жүрген адамдар екен. Мысалы бізге генетикадан Юлий Яковлевич Керкис деген кісі болды. Ол жаңағы Морганның лабораториясында істеген кісі екен алдында. Институт общей генетикаға Москвада. Соны оқыған кезде ол Таджикистанға барып бір совхоздың директоры болады.
Соған жіберейін. Соның барлығы сөйтіп келгенде, менен дағы Салганикті айтып отырсыз ғой, сол Салганикті Киевтен шақырады. Мына Академгородоқтың құрушы, құрылтайшысы Лаврентьев деген үлкен ғалым академикісі, сол Лаврентьев ғалымдарды барлығын жинағанда жаңағы цитология меткен институтының директорға атақты ғалым Дубининді шақырады. Николай Петрович Дубинин. Соның оның орынбасары етіп Дмитрий Константинович Беляев деген кісіні шақырады. Соның ішінде жаңағы маған ұстаз болған Салганик деген кісі. Өте мықты ғалым болды сол кісі. Бір сөзбен айтқан кезде сіз тамаша ғалымдардың ортасына түскенсіз. Үлкен ғылыми мектептен өткен екенсіз. Шынымен де. Сондықтан да сіздің қазіргі ірі ғалым болуыңыз кездейсоқ дүние емес. Ол жақта жақсы білім алдыңыз, үлкен ғалымдармен бірлесе жұмыс істедіңіз. Ал енді сол ғалым болғаннан кейін ғылыми зерттеу жұмыстарыңызды Қазақстанмен байланыстырдыңыз, сөз жоқ. Әсіресе мына жұмысыңызда, ғылыми зерттеулеріңізде Семей полигонын зерттеуде, Чернобыльдағы зардаптарды зерттеуде сіздің зерттеулеріңіз үлкен көмектесті. Сол негізі қалай? Мен сол жаңағы Салганик Рудольф Йочтың шәкірті болып, ол кісі мені өте ғылымның түрлі-түрлі бағыттарына нетті. Өзі молекулалық генетика, генетикадың саласында жаңағы Дмитрий Константинович Беляев деген кісі үлкен жоба құрып, соған лаборатория жасап, сонда ана кісі молекулалық генетика алдында нуклеин қышқылы деген лаборатория жасап, мен сол лабораторияға жұмыс дипломник болып бардым. Мына Новосибирск университетімен жаңағы университетінің ең бір мықты жері студенттер үшінші курстан бастап уже анау айналасындағы лабораторияларға, институттағы лабораторияға жұмыс істей бастайды. Соның жаңағы біздің де группамыздың балалары сол ана лаборатория, мына лаборатория барып ең бірінші бізді экскурсия жасап көрсетті, мына жерде мынандай жұмыс істеп жатырды. Жаңағы менің миымен айналысатын лабораториям бар екен, онда келіп көрсем, тышқан мысықтардың басына жаңағы не дейді енді укол салатындай қылып специальный не жасайды екен да, содан кейін дәрілерді құяды екен. Одан кейін жоқ, мынау маған жарамайтын сияқты деп ақырын ақырын бәрін көріп алғаннан кейін сол Салганиктің лабораториясына барды. Ол кісінің лабораториясы непосредственно жаңағы молекулалық генетика дейді, молекулярный биологияның түрлі түрлі направлениесінде жұмыс істейді екен. Соған маған ал анау Чернобыль менен сол қазір соны айтайын деп отырмын, соны жеткізейін деп отырмын. Содан кейін сол лабораториялардың барлығында жұмыс істеп үйренгеннен кейін уже түрлі түрлі жұмыстарды саған беріп лабораториядан бәрін көресің. Сол жұмыстардың нәтижесінде мен ары қарай неге диплом қорғағаннан кейін маған айтты, сен енді барып Қазақстанға барып жұмыс істеуің керек деді. Яғни екі ғылыми ғалым менің ұстаз болған. Сен Қазақстанның барып ғылымына ары қарай енді жұмыс істеуің керек деді. Содан кейін барлығына көмектесті. Приборлардан бастап, оборудованиядан бастап, лабораторияларды мен Алматыға қазгуге істегенде соның барлығын сол жерден алдым және. Ол кезде бір үлкен не бар болатын саясат, үкіметтің ведущий научный исследовательский институт, орысша айтқанда, солар өздерінің лабораториясында алған заттарын вуздарға көмектесіп беріп, соларын ары қарай оқуды дамытатын. Сол ана кісілерге барып, мен осындай бізде анау жетпейді, мынау жетпейді десем, ол кісілер жан береді. Сонда жүріп жаңағы түрлі түрлі лабораториялардың, оның Новосибирске радиационный генетика деген направление болды. Сол Салганиктен маған қазгуде жүргенде рекомендация келді, сен Лондонға барып жұмыс істейтін мен бір лабораторияны таптым, соған барып жұмыс істедім. Оның рекомендациясы арқылы мен Лондонда бір үлкен ведущий национальный медицинский исследовательский центр деген неге Лондонның өзінде барып бір жыл сонда барып жұмыс істедім. Содан кейін мен жаңағы Салганикке келіп жаңағы неге Чернобыльді айтып отырмын, ол бірден болған жоқ. Соның барлығын енді не дейсің ғой, жаңағы жинайсың, ойыңа түйесің. Содан кейін жаңағы одан сонда көп ғалымдармен таныстым. Одан кейін мен Ганновер деген қалада исследовательский центрді Гумбольдттың стипендианты болдым, онда жұмыс істедім. Бирмингемде мен қалада Королевская академияның стажері болып, онда жұмыс істедім. Соның барлығын бір рет барғанда жаңағы Чернобыльдің 86 жыл бір журналда оқып отырсам, Чернобыльдің радиациясының астын зардабының астында қалған адамдардың балаларының жаңағы мутациясы
бакылау адамдар менен салыштырганда англиянын адамдары эки эсе көп экен. Содан кийин телефонду алдым да сол жазган кисти о кезде мен уже булай калыптасып калган калым болотум жанагы доктормун уже биологиянын. Сонун кисиге звондадым. Алек Джеффрис деген улама калым экен. Артынан билдим. Мына орус патшасынын жанагы генеалогиясын чежиресин жасап мынау сол кисилер деп тапкан киси сол жанагы Алек Джеффрис. Сонун лабораториясы чыгып дагы. Сонун кийин айттым осында бизде Семей деген полигонубуз бар. Осыны жертеп жатса да бирок онун анау урпакта урпактарга сонун асери зардабы калай берилетин сонун зерттеп соган бир программа жасап соган бир проект жасап соган катышсак калай болар эт сиз. Сонун мен истеген Бирмингем каласынын ана кисинин лабораториясы 100 км жерде экен. Соган барып сөйлөшүп одан кийин жаңгы үлкөн бир Европанын несин программасын ачтык. Одан кийин менин сондагы биткен оюм жаңгы радиациянын зардабы адамдардын урпагына калай берилет экен. Оларда кандай не болот экен. Ал кезде ондай жумуштар жок. Мынау 90-жылдын аягы. Содан кийин жаңгы Семей полигонунун жаңгы Чернобылды солай байластырганан кийин Европадан Англиянын калымдары, Финляндиянын калымы. Содан кийин мен ал кезде жаңыдан бир институт ачылган правительствонун өкмөттүн жаңы неси мен ошол жерде мен сол институттун директору болдум жалпы патология генетика. Содан Семейди зерттөөгө кирисип биз жаңгы зардап чеккен адамдардын канын жыйнадык. Одан кийин алардын балдарын, алардын немерелерин чежире курдук прямо кадимгидей. Содан чежире курдук да негизги истеген жумуштарыбыз кандай заңдылык? Заңдылык булай болду, значит, жаңагы энди анау зардап мутация туудурат, өзгөрүштөр туудурат. Онун зардабы калай экен, онун асери калай болот экен, келеси урпакка берилет экен. Сонун жаңагы эң биринчи жарылыш ошол жерде 49-жылы, сиз жакшы билесиз. 49-жыл жарылыштан кийин калай ар карай булар энди булар олдо тууган балдардын кандай асери болот экен, онун ата-аналарына калай, алардын немерелерине калай деген баардыгын чеже жасап отуруп сонун баардыгын кан жыйнадык. 40 семья жыйнап содон 360 адамдан жаңагы баардыгын жасап отуруп план курдук. Содон кийин жаңагы лабораториядан баары менен келисип алдык да баардыгын методически бир түрдө иштеп эртең ойбой сеники дурус эмес, биздики дурус дейтиндей болмайтындай бир методика менен баардыгыбыз келисип отуруп лабораторияны жасап отуруп үйрөттүк. Мен сону кылымдын жобонун жаңагы негизги ответственный болдум. Значит, анал лабораторияларга мен бирге жумуш кеттик. Одан Семейдин адамдарынан баардыгынын кандарды алып отуруп текшергендик натыйжеси эмне болду же? Радиациянын зардабы бар. Ата-аналарында балдарынан неси өзгөрүштөр көбүрөөк. Биринчи урпакта, значит, жаңагы экинчи урпак менен салыштырганда бар. Ал энди үчүнчү урпак 60-жылда тууган балдарда бакылоо менен бирдей. Одинаково с контролем деген сөз орусча айтканда. Сөйтүп жаңагыдай үлкөн энди результат алгандан кийин бул макаланы мен азырда калымдар билет Science деген журнал бар. Сол журналга биз жибердик. Алар өтө жакшы каршы алып, содон кийин даже мен сол кезде эсимде эртең статья чыгады экен, маган каким-то образом мен осы жерде Астанада болдум сен. Маган Лос-Анджелестин телефон, Американын телефон соктум. Сен эч кандай интервью берме, мына статья эртең чыккай жатыр, сот чыккандан кийин гана сен саган уруксат беремиз айтууңа болот. Сонун жаңы айттым ғой, нәтижесі значит неше атага дейін өзі барады екен. Үш атадан ары қарай уже тоқтай ма? Тоқтай бастайды екен жаңағы. Үш атаға дейін жаңағы әсері бар. Вот соны жеткізіп отырып статья басылғаннан кейін уже біз соны ары қарай неттік. Бұның өте үлкен маңызы болды. Неге десеңіздер, енді Семей өзінің өңірін білесіз жаңағы қандай нелер әсер берген. Сондай өте жақсы ғылыми қауым ғана емес, жалпы қазақстандықтар, жалпы ел өте жақсы қарсы алды осы нәтижені. Ал сіздің енді осы үлкен жинаған тәжірибелеріңіздің барлығы Қазақстанның генетика ғылымын, жаралыстану ғылымын дамытуға үлкен әсерін
тигизди. Үлкен ғылыми мектеп курдуңуз. Күнү кеше гана әлемди жаулаган коронавирус келген кезде казак ғалымдарда жай куралакан калган жок. Азгантай бир әлемде 6 мемлекет болсо, сонун бир ретинде өзүнүн вакцинасын ойлоп тапты. Әрине, бул вакцина бирден согун ойлоп табылган жок, ага негиз болду. Onun için aynalaşkan kalımdır oldu. Onun için de özünüz de barışı arasızlar. Onun için de mene, memleket başçısının tapsırması, hükümetin karşısı, sonra gelin ve bilim ministerliği buğan muhiyat karap tez arada osu vaksiyonların şığına kol jetkizdi. Soğan özünüzün şakırtlarınız aralaskan şıgar. Özünüz de mümkün sonun için de bolğan şıgarsızlar. Yok, ben tikeli özüm aralaspasam da biz endi genetikanın, buna molekulal genetikanın en negizgi hazır jetistiklerinin biri jağı gendik teknologiyanı, genomdik teknologiyalardın sonun ülken rezultatları. Mısalı, jağı siz aytıp otırgan koronavirustun özü barlığı nukleyin kışkıl bolğanın genel riba nukleyin kışkılından turat, al sonun genomunun özü bir gana molekula. Енді соған қарсы жаңағы түрлі-түрлі вакциналар шығаруда Қазақстан ғалымдары бір үлкен жетістіктер жасап жүргенін барлығымыз естіп жатырмыз, телевизордан да көріп жатырмыз. Жаңағы институт биологической безопасности дейді. Соның барлығын жетістіктерді енді мен орысшада айтайын, основан на том, что они прекрасно жаңағы используют достижения молекулярной генетики. Неге десеңіз, онсыз қазір ары қарай жылжу жоқ. Biz de sol jayangı laboratoriyada özümüz jaqsı bilesiz jayangı bizden institutta jayangı jalpı genetika bayağıda özümüz kolda başıp bergen institutlarda jalpı kletkalı biologiya, biotehnologiya institutunda sol genomdik teknologiyalarda biz barlıq kurslarını beremiz jayangı jastırıq. Solar barlıqını üyrenip, solarda jana qazırgı gvardeyskide de bizden bizde bitirgen jastır sol jer jumıs deyitti oylayım ben. Sonda mınau al endi bizdin özümüzdin jasap jürgenimiz sol teknologiyanı kaydalanıp biz mınau katerli isikterdi zerttep jatırmız. Sol ol da jaŋı molekulalık genetikanın negizlerini men birge uştasat. Solardı biz jastarga üyretip hazırgı eŋ jetispeytin närse jaŋı kadrlar. Mına bilikti mamandar jetispeyt. Bu şeyde toktay turunuz. Endi Reke sizde bu studiyaga şakırıp, əngime dükön kurup, ötkün jolunuzu saralap, körülmenderge tanıstırudun birden bir jolu osu jañağı kadrlardı. Ğılımı kadrlardı kalıptastırıp, ğılımğa jas ırpaqtı, jas buğındı tartu. Sizdin ömürüñiz öneke. Ana o alısta aittim koy bağana. Altay kız, sekiz ay jol joq jerde, ауылдан талаптанып үлкен қалаға барып оқуыңыздың арқасында міне үлкен әлемге белгілі ғалым дәрежесіне жеттіңіздер. Сондықтан да қазір ойлаймын, біз совет замандағы ғылым өз алдына дамыған, ол басқа жүйе арқылы дамыды. Одан кейін өкініш көрейік, біз кішкене нарыққа бет бұрған кезде біраз ғылым білім саласын әлсіретіп алғандығымызды мойындауымыз керек. Бірақ 30 жыл тәуелсіздігіміз бар, енді оны қалыпқа келтіретін уақыт болды. Солай ғой. Сондықтан да жаңағы кадр дайындау мәселелері қандай дәрежеде деп ойлайсыз қазір? Ереке, сіз енді бұны менен де жақсы білесіз. Неге десеңіз, мына үлкен ғылыми орталықты, оқу орталығын сіз басқарып отырсыз. Kadır dayındağı meselesi her türlü salıda koy. Sonun içinde biz benim tikeli baylanıp jürgenim de molekulalık genetika, molekulalık biologiya, genetika salasındağı mamandar dayındı. Hazır bizdin barlık medicinamız sol genomdik teknologiyaga baylanıstı bolup. Sonun jetistiklerin hazır da medicinanın özün aytat molekulalık medicina deydi. Birazdan keyin biz misalı 30-cı yıllarda барлық жаңағы больницаға барғанда, поликлиникаға барғанда сол молекулалық деңгейде ғана адамның геномын барлығын біліп алғаннан кейін адамның ауруында персонализирован медицинаға соған жетеміз. Сол жастарды біз дайындауда, значит, жаңағы түрлі-түрлі курстарды оқып, соларды пайдаланып жүрміз. Мысалы, молекулярлық
генетика, молекулярный вирусология, молекулярный онкология деген курстардың барлығы осы біздің кафедраның өзінде өтіп жатыр. Бакалаврларға, магистранттарға, докторанттарға біз сол түрлі-түрлі деңгейде жаңағы оқимыз соларды. Содармен олардың одан кейін біздің тағы бір неміз жаңағы осында Алматыда, Астанадағы ғылыми орталықтарда барлықтарына практика жіберіп, солардың кафедраның филиалын, мысалы, Национальный центр биотехнологияда филиалымыз бар. Сонда жұмыс жасайды. Сөйтіп жаңағы барлығын қамтып жастарды дайындаймыз. Менің одан кейін бір айта кетейін деп ойлым, мен енді мына ғылымда жүрсіз деп айтып отырсыз. Көп осы қолымнан келгенше жастарды түрлі-түрлі мықты-мықты лабораторияларға жіберіп, оған көп қаржы бөлініп жатыр. Ал мына үкіметтің де қазіргі мына докторанттарды 6 айға практикаға жібергені, магистранттарды академический мобильностьқа жіберген, соның барлығы болысып жатыр қазір. И соңғы кезде ғылымға деген қаржы шынымен де көбейіп өте көп қаржы бөлініп жатыр. Сонымен біздің жаңағы айтып отырсыз ғой, жаңа 30 жылда енді былай ғылымды бері қарататын уақыт келді деп. Осы жерде сөзіңізді бөлейін. Сіз бір баға беріңізші. Бұл 80 жылдардың өзінде Совет үкіметі кезінде шекарадан шығудың өзі екіталай кезде сіз шетелдік үлкен университетке барып, ағылшын тілінде дәріс оқыған қазақсыз. Ондай қазақтар көп емес өз. 2-3-4 шығар көп болса. Рахмет. Сол кезде талай-талай аудиториялар менен кездестіңіз, ғылыми мектептерде болдыңыз. Сондағы дайындау менен, біздегі дайындау, сондағы менен қазір біздің ғылымның дәрежесі, ондағы жастар мен қазір біздің жастардың айырмашылығы көп пе? Енді бұны көп аз деп айту өте қиын. Неге десеңіздер, өз әр уақыттың өзінің несі бар ғой. Мысалы, менің кезімде өте көп жастар ол жақта шығып жүрген болған жоқ. Неге десеңіздер, біздің өзімізді, мен Казгудан бардым ол кезде, бірен саранған адамды жаңағы Москва арқылы бекітіп, сол министерство высшего образования союза СССР солар ғана контролерде жіберетін жаңа. А қазір министрлік, даже өзіміздің университет, кафедраның өзі шешеді. Біз енді мынау қазіргі соңғы саясат, мынау ұлттық университеттер, ғылым, исследовательский университет болу керек қой. Ал исследовательский университет деген не деген сон? Ғылым мен білім бірге жүру деген сон. Жай ғана бірге жүрмей, ол ең жоғарғы деңгейде болу керек деген сөз. Қазір мына соңғы ғалымдарды стажировкаға жіберіп жатқанымыз өте бір дұрыс, өте бір керек нәрсе. Неге десеңіз, біз өзімізді қанша әрекет жасағанымызбен ол жақтағы жаңағы оборудование, приборлар, реактив ең мен енді өз саламды ғана айтып отырмын, мына клеткалық биология барлығы кеп жаңағы түрлі-түрлі реактивтерге байланысты. Олардың барлығын алу үшін жаңағы қаржы керек бір жағынан. Екінші жағынан оны қалай қолданатыныңды білуің керек. Әйтпесе алғаныңмен ештеңе істей алмасаң оның несін аласың. Ал сол үшін ғалымдар үлкен лабораториядан тәжірибе алу керек. Мен, например, Казгудан барғанда ана комиссия, мына комиссия, парткомның комиссия, райкомның комиссиясы бәрінен өтіп қана сонда барарыңды сәмілетке кіргенде ғана түсінеді. Қазір жастар қазір уже осында отырып ана барлығын шешіп жатыр. Вот айырмашылық қай жерде? Егемендігіміздің бір жағы, екінші жағы жаңағы жастардың. А бірақ мен кей кезде ойлаймын, ай жастар осыны жөнді түсінбейді, осыған мән бермейді ғой деп жаңағы. Барлық уақыт осындай болды ғой деген. Біз мемлекеттің жасап отырған бұл үлкен көмегі. Үлкен көмегі. Көмегі. Көмегі емес, мемлекеттің ары қарай өсуі осыған байланысты ғой. Жастарға байланысты, соны мемлекет түсіне отырып жағдай жасап отыр. Жағдай жасап отыр. Сол мүмкіндікті тек қана жастарға айтамын. Пайдаланыңдар, ғылымға келіңдер, шетелде оқисың ба, ғылымды дамытасың. Реке, мына тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы. Әрқайсымыз өз өзімізге есеп береміз. Бұл тәуелсіздікке қандай үлес қостық? Не бердік? Және де тәуелсіздік бізге не берді? Қоғам қалай дамыды деген сұрақтар туындайды. Бүгінгі сізбен біздің осы әңгімеміздің негізгі мақсаты жас буынды ғылымға баулу, ғылымға қарай тарту. Ол үшін жаңағы мемлекет өзінің қолындағы бар мүмкіндікті пайдалана отырып жағдай жасап отыр. Қаржысын жақсылап қаржыландырылатынын бәрін айтып отыр. Мен ойлаймын, мен 30 жылдықта жеткен бір жетістіктеріміздің бірі осыдан біраз жыл бұрын біз осы
студияларда отырып ап, қай жерде болмасын, газеттердің бетінен университетке келіп түстеп үгіттейтіміз. Қазір сіз бен біздің үгітіміз не? Ғылымға кел деп үгіттеп отырмыз. Ол да үлкен жетістік деп білемін. Сондықтан да жас ұрпаққа айтарымыз, ғылымға келіңіздер. Бұл фундаменталдық, өлмейтін, өшпейтін еңбек. Сондықтан да қадірлер аға, студияға келіп, уақытыңызды бөліп, сұхбат жасағаныңыз үшін мен зор ризашылығымды білдіремін. Алаш ардақтысы Әлихан Бөкейхан ұлтына, жұртына қызмет ету білімнен емес, мінезден деген екен. Әлемдік деңгейде танымалдығына қарамай, туған елінің болашағына қызмет етіп жүрген санаулы ғалымдарымызды құрметтей білейік. Эфирде келесі кездескенше сау саламат болыңыздар. Рахмет, дейді.